Сайрам ауданында көктемгі кенелерге қарсы өңдеу жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Яғни бұл кезеңде аудан бойынша 292 мыңнан астам әрі қара бүркеуден өтеді. Оған қоса 162 мың бас уақмал тоғытылып, 4 миллион 300 мың шаршы метр қора қопсылар мен оған жапсарлас аумақтар залалсыздандырылатын болады. Ал бұл міндетті жүзеге асуға Сайрам ауданының ветеринариялық қызметі, мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнының 50 маманы жұмылдырылған. Аймақтағы залалсыздандыру шараларының барысы толығырақ алдағы бейнематериалда. İlk sodalı kenelerden taralatın kaupte arı jukbalı indettin aldın alu maksatında oblıs boyunca jılına 2 merte öngdeu şaralar jürgizuled. Көктем және күз мезгілдерінде әрбір аудан қалалар бойынша атқарылатын тиісті жұмыстардың дәл қазір алғашқы кезеңі жүріп жатыр. Бұл ретте Сайрам ауданының ветеринарлық қызметі мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнының арнайы бригадалары да қызу жұмысқа кіріскен. Ал жауапты кезеңдегі міндетті жоғары деңгейде атқару мақсатын көздеген мекеме мамандарымен бүгінде әрбір елді мекенде өңдеу шаралар атқарылуда. Ол үшін жергілікті жердегі бригадаларға қажетті дәрі-дәрмек қоры бөлініп, бүгінде ірі қараларды бүркеу, мал қоралар мен оған жапсарлас аумақтарды кенелерге қарсы препараттар мен залалсыздандыру шаралар жүріп жатыр. Көктемгі жұмыстарға мекеме тарапынан 50 маман жұмылдырылса, қызметкерлер арнай киім-кешектермен қатар қажетті техникалармен де қамтылған. Жоспар бойынша энзотиялық ауруларға қарсы шаралар сәл кешеулеу басталды, себебі мына ауа райына байланысты. Кешікті көктем, соған қарамастан біз қазір барлық күш-жігерімізді жұмылдырып, мамандарымызды көбірек қосып, жоспарға сәйкес 15 майға дейін бітіруге тырысып жатырмыз. Қазір мереке күндеріне де қарамастан жігіттердің бәрі, мамандарымыздың бәрі жұмыс жасауда. 7 газель автокөлігін жалға алдық. Одан мынау буферлік аймаққа мына көріп отқандай тракторды, оның артында қоспасы ошу деген қоспаменен істелініп жатыр. Сонымен қоса жаңағы нелерге қой тоғытатын орындарға су таситын тағы да 2 автокөлік жалдап, сонымен қазіргі таңда жұмыс істеп жатқан жағдай бар. Осы істелінген қоражайлардан сынама алынып, аудандық зертханаларға жібереміз. Сол зертхана тексеріп, сапасын анықтап береді. Сайрам ауданы облыс бойынша ең малы көп аудан деп айтсақ болады. Сондықтан қазір біз 25-30%-ға жақындатқызып қойдық. Жұмысымыздың бәрін ешқандай кешеуілдеу болмайды. Биылғы жылы өте жақсы жүріп жатыр десек, артық айтпаған болар еді. Залалсыздандыру шараларына сәйкес 15 мамырға дейін Сайрам ауданы бойынша 292 мыңнан астам ірі қара бүркеуден өтетін болса, 162 мың бас уағмал тоқтылып, жалпы аумағы 4 миллион 300 мың шаршы метрге жуық қора қопсы мен оған жапсарлас аумақтарға өңдеу жұмыстары жүргізілетін болады. Сонымен бірге мал жайылымдары мен суаттар бойынша биыл 3,5 миллион шаршы метрге жуық буферлік аймақтар кенелерге қарсы залалсыздандырылу үстінде. Мен осы диқаншылық, шаруашылықпен айланысамыз. Міне мал дәрігерлерге рахмет, жылында 2 рет келіп, қораларын дезинфекция қылып, кенеп құртлардың құрт құмырсқаларға 2 рет келіп, бәрін пұлсыз, несіз үкімет тарапынан обработка жасап, қызметін көрсетіп кетеді. Енді мал болғанда болады ғой, ауру еді басқа қалады сол кезде. Учаскесінің докторлары бар, ветврачлары бар, алло деп бір ауыз звондаймыз, ғырылдап жетіп келеді дағын өзінің қолдан келген көмегін көрсетіп, жақсы қызметтерін істеп жатыр Құда қаласа жігіттер. Рахмет жігіттерге де бәріге. Құда қаласа біздің мына диқаншылығымызға, мал шаруашылығымызға Алла тағала бүйік-бүйік бәрекетлер ата ете берсін Құда қаласа. Қарабұлақта жалпы мал саны ірі қара 129 мың, 42 400 жылқы, 82150 уақ малдар бар. Қазіргі уақытта ірі қара малдар бүркеу, қора жайлар мен жапсарлас аймақтар залалсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Буферлік аймақтарда залалсыздандыру іс-шаралары жүргізіліп жатыр. 12 рансвей аппаратымыз бар, 4 мал шомылдыратын аппаратымыз бар. Барлық дәрі-дәрмектер жеткілікті. Бүркеу жұмыстары қазіргі уақытта 18-20% аяқталды. Залалсыздандыру 25-30% аяқталды үші, залалсыздандыру қора жайларымыз. Тұрғындарға сол мал дәрігерлер келгенде қиындық тумау үшін қора жайларын тазалап қойса, сол кезде кенеге жақсы әсері болады дәрінің. Қора жайларын тазалап ұстап, мал дәрігерлер келгенде үйіне не қылып, отказ жасамай кіргізіп,
Orajaylar jaqsap tazalabızdasın sol bizdiñ aytatınız. Sayram audandagı öñdeu jumıstarına jalpı sanı 10 şaqta texnika men 25 motorlu däri şaşkış aparattar koldanıldı. Eñ bastısı tiisti jumıstardıñ jıl sayın sapalı atkarılıp kele jatkandıgı nätijesinde audanda kene şağı körsetkişi de azayıp keledi eken. Abay Umaров, Dulat Ergeşbaev, Ayga Koğamdık Телеарнасы.